Қазақстан облысында менингит ауруына шалдықты деген күдікпен тағы бір адам ауруханаға жеткізілді. Жыл басынан бері республика бойынша 15 адам менингит ауруын жұқтырып көз жұмған. Маңғыстау облысында кең ауқымды стратегиялық командалық штабтық оқу-жаттығу болып өтті. Батыс 2018 атты әскери оқу-жаттығуын 47-тің 17-сі мен 27-сі аралығында қорғаныс министрлігі ұйымдастырды. Петропавлда 42 айы басталысымен күн суытқанымен кейбір балабақшаларда әлі күнге дейін жылу берілмеген. Сол себепті бүлдіршіндердің басым бөлігі балабақшаға келуден қалған. Қарағандыда техника ғылымының докторы профессор Жамбыл Ақылбаевтың 80 жылдық мерейтойы аталып жатыр. Шара аясында өткізілген конференцияға әлемге белгілі ғалымдар мен Ақылбаевтың туысқандары жиналды. Солтүстік Қазақстан облысында менингит ауруына шалдықты деген күдікпен тағы бір адам ауруханаға жеткізілді. Жыл басынан бері республика бойынша 15 адам менингит ауруын жұқтырып көз жұмған. Жасы 40-тан асқан ер адамның қызуы көтеріліп, дереу ауруханаға жеткізілді. Өткізілген тексерістерден кейін оның менингит ауруына қатысы жоқ екені анықталып отыр, дейді Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігі қоғамдық денсаулық сақтау комитетінің төрағасы Жандарбек Бекшин. Ол бүгін арнайы республикалық штабтың құрамында өңірімізге келіп отыр. При обследовании его тексеруден өту барысында азаматта менингитке ұқсас белгілері болған, бірақ зертханалық тексеріс менингитті растамады. Кейін тағы тексерістен өткіздік. Бүгін сағат 10-да азаматтың бойында басқа ауру түрлері болған анықталды. 26 қыркүйек күні Айыртау ауданы Кириловка ауылының 19 жастағы тұрғыны менингококк инфекциясын жұқтырып қаза тапты. Бұл менингит ауруының ең ауыр түрі болып саналады. Мамандар бойжеткен уақытылы ауруханаға жүгінбегендіктен жағдай қайғылы аяқталды деп отыр. Соңғы 8 айда менингит ауруын жұқтырып қаза тапқан өңірдегі бұл алғашқы жағдай. Айта кету керек, 19 жастағы бойжеткенмен араласқан барлық адамдар профилактикалық тексерулерден өтіп жатыр. Дело в том, что я говорю, что о позднем обращении пациентов. Емделуші ауруханаға кеш келген болатын, ол 6 қыркүйектен бері ауырған. 6 ауруханаға барып, ангинадан емделген. Кейін оқуына кетіп, қайта ауырып, үйге келген. Атанасының сөзінше, 2 күн бойы жақсы көңіл күйде болып, түнде қатты ауырып, атанасы ауруханаға келді. Дәрігерлер барлығын жасағанымен, қолдан келер шара болмады. Себебі көріп тұрғандарыңыздай, ол қыркүйектің 6-сынан бері ауырып отыр. Жандарбек Бекшиннің сөзінше, жыл басынан бері республика бойынша менингококк инфекциясын жұқтырған 83 адам тіркелген, оның 15-і қаза болды. Сондай-ақ іріңді менингит жұқтырғандардың саны 128 адам, ал серозды менингит жұқтырған 466 адам тіркелген. Күз айының басы менингит ауруының етек ала бастайтын уақыты, сондықтан еліміздің бас санитарлық дәрігері тұрғындарға жылы киініп жүруге кеңес береді. Маңғыстау облысында кең ауқымды стратегиялық командалық штабтық оқу-жаттығу болып өтті. Батыс 2018 атты әскери оқу-жаттығуын 47-тің 17-сі мен 27-сі аралығында қорғаныс министрлігі ұйымдастырды. Маңғыстаудағы Батыс 2018 республикалық әскери оқу-жаттығуына 5000-нен астам әскерилер қатысты. Оның ішінде қарағандылықтар да бар. Шараға қорғаныс министрлігімен қоса ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі, ұлттық ұлан мен төтенше жағдайлар комитеті де атсалысты. Онда ауыр техникалардың бірнеше түрі БТР, Арлан, Кобра танкілері, әскери ұшақтар Қазақстан және Сары Қазымыранды артиллериялық кемелері жұмылдырылды. Оқу-жаттығу барысында күндіз және түндегі еліміздің авиация күштерінің қорғаныстық әдістері көрсетілді. Сондай-ақ қорғанысты теңізде де күшейту мақсатында әскери теңіз күштері мен шекара қызметі бірлесе қимылдап, катерлер мен кемелер де оқу-жаттығуға атсалысты. Оған қоса арнайы тапсырмаларды төтенше жағдай комитеті мен ұлттық ұлан да орындады. Көптеген түрлі әскери түрлерінің өкілдері, сарбаздары бірлесіп, олардың алдына қойылған жауынгерлік тапсырмаларды нәтижелі орындады. Шара аясында заманауи қақтығыстар ескеріліп, шартты қарсыласты анықтау, оқшаулау және жоюдың барлық түрлері атқарылды. Барлаушылар 5000 шаршы шақырымдағы аумақта іздестіру жұмыстарын жүргізіп, штаттық техниканы, сондай-ақ тактикалық буынның ұшқышсыз ұшу аппараттарын пайдаланды. Сонымен қатар әскери жаттығу кезінде жаңа технологиялар да қолданылды. Қорғаныс министрлігі басшыларының пікірінше, оқу-жаттығу жоғары деңгейде өтті. Әскерилер батыс өңіріндегі теңізде, әуеде және шөлейтті дала аймағында көптеген тәжірибе жинақтады. Петропавлда 42 айы басталысымен күн суытқанымен кейбір балабақшаларда әлі күнге дейін жылу берілмеген. Сол себепті бүлдіршіндердің басым бөлігі балабақшаға келуден қалған. Бөлмелерде, дәліздерде, кең үлкен ғимараттың ішінде бүлдіршіндер бүрсіп отыр. Петропавл қаласына 2 аптадан бұрын жылу берілгенімен бұл балабақшаға әлі от жетпепті. Күздің қара суығында балалар қалың киімдерін киіп, аяқ киімдерін шешпей жүреді. Так вот различается в разных группах. Самая высокая 18.
Әр топтағы температура әртүрлі, ең жоғары күн жылығанда плюс 18 градусқа көтерледі. Бірақ негізінен бөлмелерде плюс 15, плюс 16 градус. Дәліздерде сирек жүруге тұрысамыз. Балалар тоңып қалмас үшін үнемі қозғалыста жүреді. Балабақшадағы бөлмелерде жеңіл күйімен жүру мүмкін емес. Бүлдіршіндер түгілі ересек адамның өзі тоңып қалады екен, ал едендегі суықтан аяқтан суық өтеді. Балабақшада 90 бала тәрбиеленсе, оның тең жартысына жуығы суық тиіп ауырып қалған. Мектепке дейінгі білім беру мекемесі 140 орынға шақталған. Бірақ қазір мұндай үлкен ғимараттың ішінде небәрі 50 бүлдіршін бар. Балабақшаға баратын балалардың дені 2 жастан асқан бүлдіршіндер мен дамуында ауытқулары бар коррекциялық сыныптар екен. Өткен қыста ашылған балабақшаның құрылысында біраз олқылықтар болды. Жылу құбырларының ақаулары болғандықтан қоса алмай отырмыз. Мердігер компания құрылыс кезінде қателіктерді енді реттеп отыр. Балабақша қызметкерлерінің сөзінше мекеменің энергетиктерге қарызы өтелмегендіктен оларға жылу беруден бас тартып жатқан көрінеді. Білім бөлімінің мамандары жақын күндері балабақшаға жылу қосылады деп сендіреді. Қарағандыда техника ғылымының докторы профессор Жамбыл Ақылбаевтың 80 жылдық мерейтойы аталып жатыр. Шара аясында өткізілген конференцияға әлемге белгілі ғалымдар мен Ақылбаевтың туысқандары жиналды. Жамбыл Сәулебекұлы 1991-2004 жылдары Евни Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетін басқарған. Әріптестерінің айтуынша Ақылбаев басшылық қызмет атқарғанда университеттің ғылыми тұрғыда дамуына, техникалық базасын кеңейтуге, жастарды заман ағымына сай тәрбиелеуге көп көңіл бөлген. Сондай-ақ қоғамдық істерге де белсене араласқан. Ағартушының атқарған еңбектері әлі де жемісін беріп келеді. Он был человеком, который не терялся в любой ситуации. Ол барлық қиындықтан шығалатын азамат еді. Оған қоса кәсіби маман, әрі сол мамандығын бай тілімен түсіндіріп бере алатын. Сондай-ақ басшы ретінде де әділ шешім шығаратын. Сондықтан Ақылбаевты мен ғана емес барлық әріптестері сыйлайтын. Ғылыми тәжірибелік конференцияға Астана, Алматы, Павлодар, Петропавловскіден және Омбы мен Орынбордан да ғалымдар келді. Шараға облыс әкімінің орынбасары Анатолий Шкарупа да қатысып сөз сөйледі. Оның айтуынша аталмыш конференция жоғары оқу орындарының бірлесе жұмыс істеуіне және жылу энергетиканың дамуына ықпал жасайды. Данная конференция будет способствовать укреплению связи и координации. Осынау жиын, осынау конференция жоғарғы оқу орындарының бірлесе ғылыми зерттеу жұмыстарын жүргізуге септігін тигізеді. Оған қоса жылу энергетика саласында тың ізденістер жүргізіліп, өзекті мәселелердің шешілуіне де ықпал жасайды деп ойлаймын. Конференцияға профессордың туысқандары мен балалары, немерелері де қатысты. Бүгінде ғалымның атында Шет ауданында мектеп-гимназия, Балқашта колледж бар.